Шаңғы сноуборд тебетін адамдардың сезоны басталды. Бұл сезонда ең қауіптісі әрине ол жарақат, және бұл шаңғышыларда ең жиі кездесетін жарақаттар ол тізедегі передний крестообразный связканың зақымдалуы. Екінші орында бізде аяқ лодыжка дейді ғой, соның қайырып алу, өйткені киетін еті қатты болғандықтан жарақатта қайырылып айналасындағы байламдары созылу, жырылу ықтималдылығы жоғары болады. Және иық жарақаттары, құлаған кезде қол тіреп құлағаннан немесе қолдың иықтың шығып кетуі, иықтың айналмалы манжетасының жыртылуы, қол тірегенде бұғана сынып кетуі сияқты жарақаттар көбейеді. Және мынау сотрясение, басты соғып алу, яғни шлемсіз сырғанағаннан жиі кездесетін травма. Одан кейін мынандай шаңғышылардың бас бармағы деген ауру бар. Бас бармақтың ішкі сіңірінің созылуы, яғни құлаған кезде қолға ұстайтын таяқпен бірге құлағаннан пайда болады. Яғни омыртқадағы жарақаттар көбейеді. Егер осындай белгілер болса, осындай травмалар болса, бірден МРТ түсіріп дәрігерге қаралғаның жөн. Немесе былтырғы сезоннан қалған кішігірім травмалар, дискомфорттар болса, дәрігерге қаралғаныңыз жөн болады.